Сәлем, Python курсына қош келдіңіздер. Python'ды үйренуде біз үш кезеңге бөлеміз, иә. Ең алғашқысы жаңадан бастағандар, одан кейінгі орташа деңгей, одан кейінгі озық деңгей. Python'ды бастамас бұрын бірінші оны біздің компьютерға жүктеп алайық. Python'ды компьютерлеріңізге жүктеу үшін Google'ға Python деп жазамыз. Осы жерде Downloads дегенге өтеміз. Download the latest version for Windows, яғни Windows'қа Python'ның соңғы версиясын жүктеп алу. Download батырмасын басамыз да, ары қарата оны өзіміздің компьютерімізге орнатамыз. Менде орнатылғаннан кейін бұл қадамдардың бәрін өткізіп жіберем. Ол жерде ешқандай қиыншылық туындамауы керек. Келесі кезеңде бізге Pythonмен жұмыс жасау үшін бізге кодтың редакторы керек. Сіздер PyCharm'ды орнатсаңыздар болады, бірақ та мен өзіме Visual Studio Code ыңғайланғаннан кейін менде Visual Studio Codeмен жұмыс жасаймын. Visual Studio Code'ды жүктеу ол тегін. Google'ға Visual Studio Code деп жазасыздар да, downloadқа өтесіздер. Осы жерде өзіміздің операциондық жүйеге байланысты орнатып аламыз. Менде Windows болғаннан кейін мен Windows'қа орнатамын. Өздеріңізге оңай болу үшін кез келген жерде компьютеріңізде папка ашып алыңыздар және әр кодты бөлек-бөлек файлға сақтап отқандарыңыз жөн. Осы жерде папкаға екінші жағын басып, открыть с помощью код дегенге басамыз. Осы жерде бізде кнопка бар, New File деген, соны басамыз да, файлдың названиясын береміз. Мысалға, main.py деген расширение, Python расширениясы. Жалпы Python орнатылды ма, орнатылмады ма, соны тексеру үшін осы жерде бізде терминал бар. Терминал, New терминал дегені басамыз да. Терминал ашылғаннан кейін Python минус версия деп жазамыз. Python'ның версиясы 3.11.6 мен қазір орнатқан. Егер осындай версия сіздерге көрсетіп тұрса, сіздерде Python орнатылған деген сөз. Сіздерде терминал сәл басқаша болуы мүмкін, бірақ оған мән аудармаңыздар. Енді ең алғашқы функция бізде Python'да үйренетін ол print функциясы әрине. Print бізде кез келген көлемді мәтінді қабылдап, бізді оны бір жаңағы строкаға шығарып береді. Әрбір программисттің ең алғашқы жазатыны Hello World. Сохранить басамыз, Ctrl-S. Енді осы программаны запускать ету үшін біз осы жерге Python деп жазамыз да, біздің файлымыздың атауын береміз. Менде main.py. main.py. Көріп отырғандарыңыздай, бізде Hello World деген сөз шығып жатыр мына жерде. Енді осы жерге қателерге көшсек, мысалға, бізде мына апострофымыз әрқашан ашылып жабылу керек. Мысалы, ашпасаңыздар, бұл қате. Бізде консольда қате береді. Немесе ол керісінше жаппай қойсаңыздар да, бұл да қате болып есептеледі. Көріп отырғандарыңыздай Visual Studio Code бізге подсказка беріп отыр. Содан кейін барып, мына жерде артық пробел болмауы керек. Артық пробел болған өзде бұл жерде қате болып есептеледі. Сондықтан бұған мұқият қараңыздар. Енді біз мысалға келесі жолаққа шығарғымыз келсе, бір текстті біз кері слэш қоямыз, кері слэш және n. Обратный слэш дейді орысша. Қоямыз да, ары қаратай өзіміздің текстімізді енгізе берсек болады. Мысалға сәлем делік. Көріп отқандарыңыздай, келесі строчкаға біздің сәлем деген сөз түсті. Сіздер әрине оны бөлек жазуларыңызға болатын еді. Қайтадан print функциясын жазып, осы жерге сәлем деп жазсаңыздар да, бізде тура сондай нәтиже пайда болады. Келесі print'та қолданатын бізде конкатенация деген бар, ол жолдарды біріктіру. Яғни бізде бірнеше бөлік келесі жолдар, мысалы айнымалыларды өткен кезде, немесе тағы да басқа функцияларды болашақта қолданамыз, бірақ оны білгеніміз жөн. Конкатенация дегеніміз ол мен айтқым өткенде екі жолды біріктіру. Мысалы, hello'ды бөлек алсақ, одан кейін world'ны бөлек қоямыз, плюс арқылы екі мәтінді біріктіреміз. Нәтижесін қарайық. Көріп отқандарыңыздай екеуін біріктірді.
Келесі біз қарайтын функция ол input функциясы. Input функциясы тура print сияқты, бірақ ол біздің юзерден кері ответ сұрайды. Input'тың ішіне біз юзерге бір сообщение қалдырып келсек болады. Мысалға атыңызды енгізіңіз деп. Сақтаймыз. Программамызды запускать етеміз. Көріп отқандарыңыздай бізде уже программа жабылып қалған жоқ. Бізден кері жауап күтіп отыр программамыз. Мен мысалы өз атымды енгіземін. Интерді басқаннан кейін бізде уже программа аяқталады. Енді қазір біз осы print және input функциясын бірге біріктіруге конкатенация арқылы. Осы функцияның ішіне жазамыз. Hello input атыңызды енгізіңіз. Консольді тазалап жіберейін. Консольді тазалау үшін clear'ді басамыз. Clear деп жазамыз да, enter. Python main.py запускать етеміз. Енді көріп отқандарыңыздай, бұл программа бізде printті бірінші орындап отқан жоқ. Оның ішіндегі input'ты сұрап жатыр бізден. Input'қа біз өзіміздің атымызды енгізгеннен кейін барып, содан кейін бірақ print функциясы орындалады. Hello Ерасыл деп біз жаңағы енгізген атымыз шықты. Бұл код қалай істеді десеңіздер, жалпы input алып, уақытша біз пользователь енгізген атты сақтап алды да, оны конкатенация арқылы hello біз юзердің енгізген мәтінін бірге біріктіріп бізге print функциясы арқылы көрсетіп жіберді. Енді тағы да бір маңызды жайт айтып кететін, бұл бізде комментарийлер. Әр программист өзінің кодына кейін болашақта өзін қарап, өз кодын ұмытып қалса, немесе оның орнына басқа адам келіп жұмыс істеп жалғастырып жатса, оған комментарий қалдырып кеткен дұрыс болады. Өзіңізге де, сізден кейін істеп кететін адамға да өте ыңғайлы болады. Комментарий қалдыру үшін біз решетканы жазамыз да, ары қаратай өзіміздің комментарийді, мәтінімізді тереміз. Ең бірінші input функциясы орындалады, содан кейін конкатенация арқылы print функциясы мәтінді шығарады деп біз комментарий қалдырып кеттік. Көріп отқандарыңыздай комментарий бізде решеткадан басталады, решеткадан кейін текст. Бұл решеткамен басталған, бұл программа қабылдамайды, оны өткізіп жібереді. Бұл тек қана өзімізге. Қазір программаны қайтадан басынан бастасақ, ол тура солай істейді, және комментарий ешқай жерде шықпайды. Келесі кезектегі функция len функциясы. Len функциясы ол бізге жаңағы мәтіннің ұзындығының санын береді. Print функциясымен бірге қолданып көрейік. Print len. Lenнің ішіне біздің мәтініміз. Сәлем деп жазсақ, программамызды запускать етеміз. Көріп отқандарыңыздай lenнің нәтижесі 5-ке тең болды. Пробелді есептеледі. Бұны ескере кетейік. Пробелді қойсам, қазір бізге 6-ны көрсету керек. 6 деп тұр міне. Келесі бізде айнымалылар. Айнымалы дегеніміз ол мысалға бір тексті, лист, болашақта көретін, немесе сандар болсын, оның бәрін біз переменный жалпы айнымалыға сақтаймыз да, оны өзгертіп, немесе принтқа шығарып, тағы да басқа көптеген манипуляциялар істей аламыз. Қазір мысалы name деп переменный береміз. Тең, name'іміз біздің тең, мысалға Айдар деге. Енді осы Айдарды біз принтқа шығарып көреге. Print деймізде. Біз бұл жерге енді Айдар деп жазамыз, бұл жерге біз айнымалының атауын жазамыз. Name деп. Енді программаны запускать етсек, бізде қазір Айдар деген береді. Бұл айнымалылар не үшін керек десеңіз, сізде мысалы бір айнымалы бірнеше жерде қолдану мүмкін. Сізде мысалы 10 принт болса, сіз 10 принтқа Айдар деп жазып отпайсыз ғой. Мысалы Айдардың аты өзгеріп кетуі мүмкін, өзгеріп кетсе, сіз 10 принтіңізді қайта оның өзгеріп шықпайсыз ғой. Сол үшін айнымалыларды қолдану өте ыңғайлы. Және айнымалылардың аттарын сол жаңағы айнымалыға не қатысы бар. Мысалға Айдар дегеніміз ол ат қой, name деп бергеніміз солай дұрыс болады. Name деген айнымалының ішіне 12 деген санды жазып қойсақ, ол түсініксіз болады. Name 12 бір-біріне қатысы жоқ бір нәрсе болып қалады. Сондықтан айнымалылардың аттарын дұрыс берген жөн. Енді
айнымалын өзгертіп көрейік. Айнымалын өзгерту үшін бізге қайтадан астына name деп жазамыз да, тең басқа параметр береміз. Мысалға anar делік. Енді принтқа шығарған кезде бізге түсінікті болады, name бізде анарға тең уже. Мына жерде бізде бірінші мынау орындалғаннан кейін принтіміз айдарды береді қазір бірінші, одан кейін барып name'іміз анарға айналғаннан кейін бізде қазір астында anar деп атау шығады. Сақтауды ұмытып кеттім. Сақтаймыз. Программаны қайтадан басынан көріп отқандарыңыздай бірінші айдар, одан кейін anar шықты бізде. Енді бізде жалпы айнымалыны юзер енгізу, жаңа пользователь енгізетінін бізде айнымалыға сақтап алуымыз мүмкін. Ол үшін name тең жаңағы біздің input функциямыз. Осы жерге атыңызды енгізіңіз деп қос нүкте қоямыз. Енді осыны біз принтқа шығара аламыз. Енді қарап отқандарыңыздай бізде name айнымалысы ол динамикалық болып өзгеріп кетті. Ол әрқашан өзгере береді. Бізде anar өзіміз қойған жаңағы anar мен айдар ғана болып қала алмайды. Программаны консольді очищать етейік. Атыңызды енгізіңіз. Мысалға сол жаңағы өзіміздің атымызды енгізейік. Ерасыл деп. Көріп отқандарыңыздай бізде print менің атымды қайтарды. Енді осы жерде біз тағы да конкатенация қолданып кетсек болады. Плюсті басамыз да, апострофтың ішіне жаңағы сәлем пробел менің атым. Енді атымызды енгізген кезде бізді программа сәлем Ерасыл деп мысалға қарсы алады. Енді айнымалылар мен input және print функциясын бекіту үшін біз осындай кішкене тапсырма істейік. Осы жерде A және B переменналарына бізде юзеріміз input арқылы кез келген есімді енгізеді. Және осы юзеріміз енгізген аттарының орнын ауыстыру керек. Яғни A-ны B-ға, B-ны керісінше A-ға ауыстыру керек. Сіздерге кішкене подсказка берейін. Ол үшін үшінші айнымалы бізге қосу керек. Енді осының жауабына көшетін болсақ, бізде үшінші переменный керек болады. C. C-мыз біздің орналастыру үшін бірінші A-ның нәтижесін C-ға сақтап аламыз. Одан кейін біздің A-ның нәтижесі бос қой, себебі біз оны C-ға сақтап қойдық уже. Енді A-ның нәтижесін біз B-ға сақтаймыз. Және B-ның нәтижесін біз C-ға береміз. Осылай үш строчка код арқылы біз екеуінің орнын ауыстырып жібердік. Енді нәтижесін көретін болсақ, біздің осы екеуінің орнына ауысып кету керек. Консольді очищать етеміз. A-ның нәтижесі мысалға айдар делік. Екіншісі бейбіт дей салайық. Екеуінің орнына ауысу керек қазір. Біз мысалға A-ны енгіздік айдар деп. A бізде бейбітке тең болды. Но керісінше. Кішкене түсініктірек болу үшін принттер көп болып кетті. Сондықтан да принт алып тастайық. Немесе комментарийға қоя салайық. Программаны қайтадан басынан бастаймыз. Айдар бейбіт. Көріп отқаныңыздарыңыздай бізде A бейбітке тең, B-мыз айдарға тең болды. Келесі бізде айнымалылардың атауларын беруінің ережесі. Айнымалыны осылай беруге болады, немесе нижний пробел дейді. Нижний пробел арқылы беруге болады. Мынаны camel case дейді. Келесі сандармен де беруге де болады, бірақ та сан сөзден кейін бірақ болу керек. Санды біз әріптерден алдына қоя алмаймыз. Және пробел арқылы қоя алмаймыз. Одан кейін сызықша арқылы қоя алмаймыз. Және Python өзі қолданатын бос емес атаулар, мысалға функция атауларын қоюға болмайды. Біз input немесе print деп айнымалылардың атауларын бере алмаймыз.
және осы видеодағы біздің соңғы тапсырмамыз ол пайдаланушыдан өзінің атын пернетақтадан енгізуді сұрайтын, содан кейін пайдаланушыны сәлем деп қарсы алатын, одан кейін барып сәлем, мысалға Ерасыл, сіздің атыңызда мынанша әріп бар деп көрсететін хабарды шығару керек. Енді жауабына келетін болсақ, бізде ең алғаш пайдаланушының атын сұрау керек және оны айнымалыға сақтау керек. Name деген айнымалыға, мысалға, жаңағы юзеріміздің атын сұраймыз. Келесі кезекте бізде len функциясын үйрендік қой. Енді len функциясы арқылы бізде nameға сақталған атымыздың ұзындығын есептеуге жаңадан басқа айнымалы создавать етеміз. Name, нижний пробел, мысалы lens деп алайық. Тең len функциясы біздің айнымалымыз. Одан кейін барып, ең соңында бізде пайдаланушыны сәлем деп қарсы алу және оның атын ұзындығын шығару. Бұл жерде әрине біз print функциясын қолданамыз. Сәлем, пробел, конкатенасы арқылы біздің айнымалы, одан кейін барып, үтірден кейін сіздің атыңыздың ұзындығы қос нүкте плюс және біздің ұзындығы name lens. Программаны запускать етеміз. Атымыз мысалға Дидар болсын. Бұл біздің программа қайтарған ең бірінші қате type error дейді. Жалпы қазір біз сонда stringті integer екеуін бірге конкатенация арқылы қоспақшымыз. Бұл әрине қате, олай істеуге болмайды, бірақ оның шешімі бар. Шешімі сіздер Google'дан өздеріңіз қарап көрсеңіздер болады. Ол үшін біз айнымалының типін өзгертуіміз керек. Оны біз келесі видеода қараймыз. Үй жұмысы ретінде оның шешімін Google'дан өздеріңіз іздеп қарасаңыздар болады. Әзірге біз плюстың орнына біз үтір қоя аламыз. Қазір қатені алып тастау үшін. Атымызды енгіземіз. Сәлем Дидар, сіздің атыңыздың ұзындығы 5 дейді. Жалпы Дидарда 5 әріп бар. Бүгінге осы. Енді келесі сабақта біз айнымалылардың типтерін өтеміз және кішкене математикалық функцияларды да қарастырамыз да кішкентай дене массасының индексін есептейтін программа жазамыз.